Мен енді қызыма деген өлең көп тарап кетті. Өзі 5 жылдан кейін Алла берген бір жалғыз қыз еді. Құдай тағы да екінші қызды берді. Қыдырайлағаннан қалмайын деп келе жатырмын енді. Ұлды тұрса ұлды тұрамыз, қызды тұрса қызды тұрамыз. Альхамдулилля. Сол ұлдарға да бір өлең жазып едім. Сол Омар ұлына кішкене ес білген кезде осындай бір ақыл айтарсың. Айтарым бар әкеңе ел жолым, көңілдегі өзімсің, күйім сырым, тауымдағы түп-түзу қиыршығым, қанымдағы қып-қызыл түйіршігім, бөлек соққан бөлшегі жүрегімнің мәні менен мақсатын бір өмірдің, сен анаңның алдында қарыздарсың, мен қарызбын алдында ұлы елімнің. Иман менен Аллаға шын беттесең, әйелді ойлап жүректі кірлетпесең, ертең оны ұлдары құрметтейді, сен үлгі боп анаңды құрметтесең. Таухид дейтін тұп-тура ұлы жолда, өз ойыңды Құдайдай қылып алма, иман шырақ ал нәпсі жан қалауы, қалауыңның ешқашан құлы болма. Ашу жүйрік секілді тайқар дөнен, ақыл шабан, жетеді қайтар бәрең, ашылса ақылдың келгенін күт, олақ құра жөнелмей шайтан менен, саналса да хайуаннан саналы боп, адамдар бар, ақ жүрек, қара жүрек, ағартатын жүректе 3 мінез бар, ол жомарттық, мейірім һәм әділет. Жомарттықпен жүректер жөнделеді, мейіріммен барлық дерт емделеді, һәм әділ бол, себебі көк пен жерде бәрі Раббыңның пенделері. Ұлым менің іштегі бауыр етім, адал өмір сүрудің табыр етін, алмау үшін әлсіздің лағнетін, әділетке жұмсалсын қабілетін. Дұға құрған, жұмақтан төр аңсатқан, күнә тозақ, сақтансаң содан сақтан, шамаң жетсе зұлымға жақсылықпен жауап берді, шаттансаң соған шаттан. Әрекет қыл секілді бал арасы, гүлдерге қон, нәжіске жоламашы, малың болса жаныңның садағасы, жаның болсын арыңның садағасы. Ұлым менің қанымның түйіршігі, бола көрмек үштінің құйыршығы, жан қиятын ар үшін ұлым бар деп, мен елімнен сұрайын сүйіншіні. Рахмет, Алла разы болсын. Орынбайға рахмет. Енді біраз өлең білгенімізбен, біраз жүрегімізді ұйықтап жатқан жүректе ән оята білмейді ғой.